Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Айдана. Бүгін макпен турецкий пирог жасайтын боламыз. Ыдысымызға жұмыртқамызды саламыз. Одан соң үстінен қантымызды саламыз. Енді жақсылап миксермен ағарғанша араластырамыз. Болғаннан соң үстінен макты саламыз. Және де манна круппамызды саламыз. Жақсылап араластырамыз. Енді сүтімізді, сұйық майымызды құйып, тағы да жақсылап араластырамыз. Ал енді ұнымызды, разрыхителімізді салып, жақсылап тұрып, араластырып, қозғап аламыз. Енді формамызды майлаймыз. Массамызды құйып, 20 минут уақыт пісіретін боламыз. Ол уақытта сиропымызды дайындаймыз. Суымызды, қантымызды салып жақсылап 5 минуттай уақыт қайнатып аламыз. Енді пирогымыз піскеннен кейін осылай тесікшелер жасап шығамыз. Қайнаған сиропымызды үстінен барлығын құйып шығамыз осылай. Бетін қалауыңызша әсемдесеңіз болады. Мен шоколадтарды алдым. Және де үстінен жылы сүт құйып, жақсылап араластырып ертіп аламыз. Пирогымыздың үстінен құямыз. Және де жаңғақтар сеуіп шығатын боламын бетіне. Біздің пирогымыз дайын, өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіз, өте оңай, өкінбейсіз. Видеоны соңына дейін көрген болсаңыз, каналыма тіркелуді де ұмытпаңыз.